Оқушы өзін жақсы ұстап отыр. Кешіріңіздер, кастингте өткен балалардың суреттері. Балалардың барлығы сыртта дайын тұр. Результатын білу үшін рұқсат етсеңіздер, шақыра берейін. Иә, кірсін. Иә, келе берсін. Мына қыздың фактурасы керемет екен. Түр келбеті, ажары, бәрі. Сәйкес. Біз кастингте өтеміз ба, өтпейміз екен. Сол кастинг уайым болды. Өтем ба, өтпеймін ба? Мә, қараңдар, Гүлім әкем келе жатыр. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыт жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыт жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыт жоқ. Уақыттың уақыты жоқ. Уақыттың уақыты. Мен ғана шықты. Қыздар, жігіттер, кастингтің нәтижесін білу үшін барлығымыз ішке қарай кіреміз. Келіңіздер. Құрметті оқушылар, кастинг жоғары деңгейде өтті. Барлықтарыңыз жақсы өздеріңізді көрсеттіңіздер. Енді бұл кастингтен тек 8 ғана оқушы өтеді. Олай болса, Залипа апай. Иә, өнер жолы қиын. Оны өздерің білесіңдер. Енді біз осы оқушылардың арасынан 8 ғана оқушыны таңдап отырмыз. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар деген. Ал енді сол 8 оқушының атын атап өтейін. Уәлиева Нұрдана Қайсарқызы, Бақберген Дана Дарханқызы, Қосшанова Айсұлу Жеткергенқызы, Изат Дамир Нұрболұлы, Қалдыбаев Дәулет, Өмірзақ Жәния, Әбжан Нұрасыл, Әнуарбек Ағаділ Хамитұлы. Well, well, well. Мен осы кастингтің нәтижесін дәл осылай аяқталатын білгенмін, Жасұлан ағай. Ағаділ, осындайынды қойшы. Ой, кешіріңіз ағай, образға кіріп кеттім. Рахмет алғандарыңызға. Енді осы өткен 8 оқушы қалсын, қалғандарыңыз сабақ орнына барып дайындала беріңіздер. Көңілдеріңізге кірбің түспесін. Ал оқушылар, сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі кастинг сіздер үшін үлкен сабақ болды. Біз алдағы уақытта үлкен жоба бастағалы жатырмыз. Құдай қаласа, толық метражды кино түсіреміз. Соған басты рөлге 2 оқушыны ғана таңдап аламыз. Олай болса, Залипа апай, үй тапсырмасын беріп, балдарға өзіңіз бір ауыз айтсаңыз. Құрметті оқушылар, сіздерге бір аптаның ішінде өздеріңіздің актерлық шеберліктеріңізді көрсетіп дәлелдейтіндей видеоролик түсіріп келулеріңіз керек. Жеке-жеке, не болмаса жұптасып түсіруге мүмкіндіктеріңіз бар. 2 минуттық қана. Ал оқушылар, сіздерге сәттілік тілейміз. Алдарыңызда жарқын болашақ күтіп тұр. Біздің болашағымыз жарқын болатын болды ғой. Жоқ, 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 Дамир, сендер дұрыс түсінбей қалдыңдар. Жәке, болашақ пен жарқынды шақырсаңызшы. Жарқын болашақ, ішке кіріңіздер. Ағай, жарқын болашағымыз осындай болатын болса, киноға түспей қояйықшы, ағай. Дәулет, әзілдей берме. Бұл сендердің ағайларың. Алдағы уақытта сендерге көмектесіп, бірге жұмыс жасайтын боласыңдар. Олай болса, жарқын болашақ дайындықты бастай беріңіздер. Оқушылар, сіздерді бүгінгі кастингте өткендеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Және балалар, жұпқа бөлініп алайық, иә? Кім кіммен жұп болғысы келеді? Апай, біз Ағаділ екеуміз жұп болайықшы, түріміз де бір-бірімізге келеді, мүмкін ұтып қалармыз. Солай ма, Ағаділ? Иә. Айсұлу, біз екеуміз жұп бола салайық. Жарайды. Балалар, сендерге еркін тақырып бер. Олай болса, кім видеороликке қандай тақырып алады? Махаббат? Жарайды, онда сендер ала беріңдер, біз басқасын аламыз. Жоқ, Сендер ала беріңдер, біз басқа тақырып таңдармыз. Оны и так та біз аламыз. Ағаділ бірінші айтқан себебі. Сосын бізге ол жарасады. Тағы кім қандай тақырып алады? Онда біз әлеуметтік видеороликтер алайық. Иә, апай. Ал біз тиктокта жаңаша бағытта түсіреміз. Иә, апай. Апай, біз Айсұлу екеуміз отбасылық видео түсіреміз деп шештік. Жарайсыздар, оқушылар, сіздерге сәттілік, алда жақсы нәтижелер күтеді деген ойдамыз. Жақсы болады ғой. О, келді мынау. О, Әділ, бір қазақтың балалары емеспіз ба? Не болды сонша? Ағайдың көзінше актерлық шеберлігін Соны айтсақ, оны біз істейміз негізі. Е, жігіттер, дұрыс түсінбедіңдер негізі. Ал сен жаңа Айсұлумен де тақырыпқа таласып жатқан жоқсың ба? Қыз емес пе, бере салсаң болатын еді ғой. Бергім Сен келген бергің рөлді. келіп тұрған үшін жылап Қойыңдаршы. Дамир, жүрші, қайтайықшы. Ағаділ, мүмкін екеуміз бірге қайтармыз? А? Е, мен басқа жаққа баруым керек. Дат тақсыр. Датың болса айт. Бүгінгі Аслан кино студиясында Жасұлан Сұлтан ұйымдастырған үлкен кастингтен 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атандым. Ой, бәрекелді. Жарайсың, балам. Енді олардан оза шапсам, басты рөлде сомдайтын жайым бар, әке. Пай, пай, пай. Міне бала әкесіне тартқан. Әй, бәйбіше, мына балаға ат басындай сорпа құйып алып кел. Кел, төрлет. Красавчик. Чай будешь? Отағасы, қалайсыз? Шүкір, шүкір, өздерің қалайсыңдар, амансыңдар? Шүкір, жақсы, аман есен. Еміңіз қалай жүріп жатыр, жақсы ма? Әдемі, әдемі. Алматының ауа райы қалай болып тұр? Мам, Ау, мен келдім, қалайсыз? Келдің ба? Келсеңіз, киіміңді ауыстырып кел, папаңмен сөйлесіп жатырмын. Келіп сөйлес, аха. Тезірек келе ғой, жаным. Қызың ғой келген. Иә, иә. Қайдан келді? Қазір каникул ғой, отағасы. Сосын үйде отырмай, шамалы студияға барайын дегесін жіберіп едім ғой. Барып көрсін, бағын сынап көрсін дегенім ғой. Қасындағылармен таныссын деп. Сен қызыма дұрыстап түсіндір. Киностудент тоғарсын. Кино ертең оған нан болмайды. Мен мына жақтан жақсы университетінде сөйлестім. Одан қайта оқып жүрсін. Әкесі, енді шамалы бағын сынап көрейік қызыңның. Шамалы көрсін. Жоқ дедім ғой, жоқ, жоқ. Болды енді. Арманнан арманға адасып барам ба, алыстап қалған ба мен өзімнен. Бағынтып жағдайда төбемнен қараймын, әлсіздік алған ба тұла бойды. Жолымнан тайдырма, бағымнан айырма, жаманға арамға жақындатпа қарайлы. Жаныма шыдам бер, үмітке сенім бер, жалынам қарайлы.